Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Бүгін 22.02.2022 жыл. Бүгін осы базардың бағаларына шолу жасайтын боламыз. Олай болса кеттік, видеомызды бастаймыз. 220 мың теңгеден жабағылар, көктемде тай болады, еркек жабағылар 220 мыңнан. 160 мың теңге ұрғашы жабағы. 410 мың теңге ұрғашы байтал. Бағасы 410 сұрап жатыр. Құлынды бие 600 мың теңге сұрап тұр. Құлын ұрғашы екінші тума. Бөне жүн бие 300 мың теңге болса берем дейді. Буаз бие 580 мың теңге сұрап тұр. Бесінші тума. Еркек жабағылар берілетін бағасы 150-ден дейді. Екеуі еркек жабағы. 360 мың теңге мінгі тай. Үшінші тума сиыр 280 мың теңге сұрап тұр, еркек бұзауымен. Бір жасқа толмаған бұқа 110 мың теңге сұрап тұр. Бірінші тума сиыр 250 мың теңге сұрап тұр. Бұзауы еркек. Мына бұқаны 130 мың теңге деп тұр. Мынаны 115 ұрғашы. Мынаны да 130 сұрап тұр бұны. Байлау тана бір жасар 160 мың теңге сұрап тұр. Еркек бұзау 55 мың теңге. Сиырмен бірге алсаң 355 мыңға берем дейді. Байлау семіз бұқа 140 пен бітеді. Семіз еті. Мына екі кішкентай бұзауды 100 мыңға алған екен. 50 мыңнан. Еркек бұзаулар 70 мың теңгеден. Буаз ешкі 22,5 мың теңге деп тұр. Кемі бар. 38 мың теңге окончательно қой. Қозылы қой 60 мың теңге. 32 мың теңгеден. Түстерім бар, әдемі түстері бар. Ананың түсі ондай емес, басылып қалған. Оны не алып жасын? 32 мың теңгеден. Бірақ тұр келісем екен. Қатпаған сауда жоқ деп. Мынау қойды қошқарды 35 деп тұр. Мынау қойды 40. Тоқтылар 25-тен сұрап тұр. Қозылы қой 65 мың теңге. Байлау тоқтылар мынаны 50 мың теңге, арғы жағындасын 40-қа берем дейді. Екеуі де еттері жақсы. Қозылы қойлар 50 мың теңгеден. Қозылар дәу болып қалған, 50-ден сұрап тұр. Үшінші тума, үш туған қойлар. Қозылы қой 40 мың теңге. Қошқарлар 140 мың теңгеден. Мынаның жасы 3 жасар, мынау 4 жасар, 140-тан. Қазақ қошқарлар 90 мың теңгеден. Үшеуі 90 мың. Буаз биелер, мына ақ 550, мынау 500 мың теңге. 200 мың теңге ұрғашы еркек. Ұрғашы ма? 200 мың теңге. 350 мың теңгеден байлау байталдар. Бағасы 350, екеуі. Құлынды биелер 800 мың теңгеден сұрап тұр, екеуі бір адамдікі. Құлындары еркек, бағалары 800-ден. 450 мың теңге байланған байтал. Бағасы 450. Жабағы 230 мың теңге сұрап жатыр. Кемі бар. Номер айтасаңыз онда. 877 611 0787. Болды. 3 жасар бұқа 500 мың теңге. Байлау. Олар 440-тан байлау бұқалар барлығы. 1 жасар бұқа 165 мың теңге сұрап тұр. Еті шаруа. Құлынды бие 650 мың теңге. Құлыны ұрғашы еркек. Еркек, е? Мынау ше, мына жағындағысы? Байталдың бағасы қанша? 280 мың. Байтал. 3 тума сиыр 300 мың теңге сұрап тұр. Бұзауы еркек. 170 мың теңге 1 жасар бұқа. Байлау. 380 мың теңге байлау сиыр. 3 жасар. Көктемде 3 жасқа толады. 220 мың екеуі. Еркек. Осымен, достар, менің видеом өз соңына келіп жетті. Егер де видео ұнаған болса, арнаға жазылып, лайк басып, қоңыраушаны басып отырыңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.